қытырлақ картопқа аллергиялық реакциялар мен өте жиі келіп жатады. Көбіне олар балалар, көбіне тыныс алу жолдарының аллергиясы өршиді. Егер балада бронх демікпесі болса, қытырлақ картопты мүлде жеуге болмайды. Өйткені ол демікпенің асқынып кетуіне бірден бір себепші. Нарқозы Қабдырахманұлының қабылдауына дендеген дертінен дауа іздеп, күніне кем дегенде 6 бала ата-анасымен келетін көрінеді. Басым көпшілігі дұрыс тамақтанбаудың салдарынан аллергияның ілмегіне ілінеді екен. Тағамдық аллергияның көріністері жай ғана шағын бөртпеден терідегі квинке ісігіге деген диагнозға дейін барады. Ол өте ауыр жағдай, өмірге қауіп төндіретін жағдай. Ондай жағдайда жедел жәрдем бірден ауруханаға алып кетеді. Сол жерде система салады, укол, оның көбіне көп гормондар ғана бетін қайтарады бұл аурудың. Қарапайым супрастин сияқты уколдар жерде дәрменсіз.